Түркістан IT университетін құру туралы келіссөздер жүргізілді. Осы мақсатта Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Сүлеймен Демирел атындағы университет басшылығымен кездесті. Олар облыс орталығында жоғары оқу орнын үлгісімен IT университетін ашу жобасын талқылады. IT университетінің ашылуы аймақтағы технология мен білімге негізделген экономиканың дамуына ықпал етіп қана қоймай, жұмыс орындарының өсуіне де өңірдегі технология саласының дамуына септігін тигізбек. IT білім берумен қатар бизнес инкубатор сияқты орталықтарды ашу арқылы студенттерге бизнесті басқару дағдылары мен технологиялық инновациялар дамытып, кәсіпкерлікке жол ашары сөзсіз. Ауылда тұратын жастарға мүмкіндік берсек деп басқа тек сиыр бағып немен өсімдік шаруашылығына айналыспай, одан бөлек инженерлік мамандарды басқандай меңгере берсе деп. Жалпы біз оны Астанадан шақырып анализ жасадық эксперттермен. 5 жылда біздің облыстан 484 мың адам көшіп кетіпті басқа облыстарға. Оның негізі Шымкент, Алматы, Астана. 484 мың адамның 56% жастар екен. Жастарымыз ауыл шаруашылық университетіне түседі, Астанаға барып, Алматыға барып, бірақ былайша айтқанда көбі сонда қалып отыр, қайтып келмей жатыр. Ол жерде ауыл шаруашылық болмаса да, бірақ сол жерде қалада былайша айтқанда таш кетереді, такси айдайды, әйтеуір дипломда болады, бірақ қайтып келіп жұмыс істеп жатқан ешқайсы жоқ. Сол себептен бізде негізгі бағыттың біреуі осы жерде өзіміз мүмкіншілік берсек, өзіміз де оқыса, өзіміз де қалатын шығар деген сонда ойдамыз да. Болжамды түрде жаңа оқу орнында алғашқы 4 жылда 2000 студент оқиды деп жоспарлануда. Студенттер үшін жатақхана мен оқу блоктарын қоса алғанда кем дегенде ауданы 20 000 шаршы метр болатын нысан құрылысын жоспарлау ұсынылады. Демирел университетінің ректоры Әлімжан Егенбаев өзі басқаратын оқу орнының тынысын таныстырды. Құдайға шүкір, қазіргі таңда іздеудің шығарған түлектеріміз 9 000-ға жуық түлегіміз бар. Қазақстанның әртүрлі салаларында жұмыс жасап жатқан. Қазір ана жерде слайдтарымыздың негізі бар. Бірақ университеттің негізгі ерекшелігі жаңағы 4 үлкен факультет бар. Инженерия және IT мамандарын даярлайтын факультетіміз, педагогика факультеті, бизнес саласы мамандарын даярлайтын факультетіміз және құқық және әлеуметтік ғылымдар факультетіміз бар. 4 үлкен факультет. Бұл факультеттердің ішінде жаңағы сіздермен бүгін келіп отырғанымыз жаңағы IT саласын дайындайтын, IT мамандарын даярлайтын инженерлік факультетіміз бар. Бұл факультеттің ерекшелігі сонда, енді сол әу бастан құрылымын, осы университеттің құрылғанына сәттен бастап ең заманауи трендтерді енгізу арқылы университеттің өзінің бір бет әлпетін қалыптастырып бүгінгі таңда құдайға шүкір енді ең алдыңғы түлектеріміздің бірі қазіргі цифровизацияның жалпы басында отырған Бағдат Мусин деген бауырымыз біздің өзіміздің университетіміздің түлегі болып табылады. Сонымен қатар оқу ордасында 500-ге жуық профессор жұмыс істейді. Университетте қазақ тілі, Қазақстан тарихы, математика және IT салалары бойынша жобаларды жүзеге асыратын ғылыми зерттеу институты мен орталықтар, ғылыми зертханалар жұмыс істейді. Бұдан бөлек университет шетелдік 70 жоғары оқу орнымен байланыс орнатқан. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.